сонымен уақытымыз болды. Балалар, біздің бүгінгі сабағымыз мобильді қосымшаларды әзірлеу және орнату деген тақырыпта. Сабақтың мақсаты конструкторда ыңғайлы мобильді қосымшаның интерфейсін құруды үйренесіздер. Сосын әзірленген мобильді қосымшаны орнату жолын түсіндіре отырып, зерттейсіздер және өздеріңіз жоба құрып үйренесіздер. Енді осы мақсатқа жету үшін бірнеше критерийлермен танысып кетейік. Негізгі компоненттер арқылы мобильді қосымшалардың интерфейсін құрасыздар. Одан кейін интерфейсті құру үшін дизайнер мен блок режимінде жұмыс жасайсыздар. Мобильді қосымшаның компоненттерін өзгертіп, жоба жасау керексіздер. Енді біз осы сабағымызды бастамас бұрын өткен тақырыпқа көз жүгіртіп өтейік. Ол үшін мен сіздерге білу тапсырмасын әзірлеп қойдым. Zoom-ның чатына мен сіздерге қазір сообщение жіберемін. Сол арқылы ссылка жіберемін. Сол арқылы бірден кіріңіздер де. Кіріп қосылайық, балалар. Жылдам-жылдам қосылып кетейік. Жылдам қосылайық та. Мына жерде бірнеше белгішелерді қойдым. Әртүрлі программалардың қай белгіше сіздердің ойларыңызша мобильді қосымшаны құруға арналған программаның белгішесі болып саналады. Соған өз аттарыңызды сол тұсқа жазып қоюларыңыз керек. Жылдам-жылдам екі бала қосылды. Егер қосыла алмай жатсаңыздар, балалар, ауызша айтсаңыздар да болады. Уақытты кетірмей ауызша айтсаңыздар да болады. Бірінші екінші деп белгілеп қойдым. Аха. Қосыла алмай жатсаңыздар, балалар, онда ауызша айтсаңыздар да болады. Қосылып жатырсыздар, бірақ әркім қай белгішені мобильді қосымша құру ортасына арналған деп ойлайсыздар, соның тұсына өз аттарыңызды жазып қойсаңыздар болады. Апа, мен ауызша айта берсем болады. Болады, айта ғой. Мобильді қосымша құру ортасының белгісі ол Meetup Inventor, яғни екіншісі. Қалғандарыңыз келісесіздер ме, балалар? Қалғандарыңыз? Иә, келісем. Иә, апа, келісем. Жақсы, олай болса, келесі түсіну тапсырмасына қарайық. Түсіну тапсырмасына қарайық. Біз осы мобильді қосымша құру бағдарламасының терезесі бірнеше бөліктерден тұрады деп айтқан болатынбыз. Сол қандай бөліктерден және қандай ретпен орналасқан осыны тиктер арқылы 1, 2, 3-ке көрсетіп шығыңыздар. Және тез-тез ауызша жәнегі көру аймағы не үшін арналған, компоненттер парикасы не үшін арналған, қасиеттер не үшін арналған керектігін айтып шықсаңыздар. Балалар, стикерді қолданамыз. Егер компоненттерді бірінші түр деп санасаңыздар, соның үстіне апарасыздар. Қайсы бір, қайсы екен көрсетулеріңіз керек. Ауызша айтам, және ол не үшін керектігін түсіндіріп берем десеңіздер, ол да болады. Сериал коммент. Так, артық шум тұр. Шүртсаймыз. Так, бір деген санды орналастырды. Ауызша айтсаңыздар да болып, бірді қайсына қояйық. Бір қайсында тұрады? Ауызша айтсаңыздар. Компоненттер палитрасы. Келесі. Так, компоненттер палитрасы. Екінші. Екінші қайсы тұрады? Компоненттер. Компоненттер. Көру аймағы. Үшінші. Компоненттер.
Төрт қасиеттер. Төртінші қасиеттер. Ал енді кім түсіндіріп береді? Көру аймағы не үшін керек? Қасиеттер не үшін керек? Қасиеттер терезесі дейікші. Meetup Inventor бағдарламасында төрт блоктан тұрады. Бірінші қолданушысы интерфейс немесе палитра. Бұл жерде қолданушыға керекті компоненттер орналасады. Ал екіншісінде көру аймағы ол жерде телефон бетінде қарай орналасқаны көрініп тұрады. Ал үшінші компоненттер қолданушы жобаға таңдап қойған компоненттер орналасады. Оларды таңдау арқылы жеке-жеке қасиеттер өзгерте аламыз. Өте жақсы, өте жақсы. Қасиеттер. Қасиеттер, компоненттер бөлігіндегі таңдалғандар түсін, жазуын, орналасу және тағы басқа қасиеттер өзгертуге болады. Тағы да кім өз ойын қосады? Апай, мен осыған қосам. Зарина, сіз де солай ойлайсыз ба? Көру аймағы туралы не айта аласыз? Кім айтады? Көру аймағы. Ол жерде телефон бетінде қалай орналасқанын көруге арналған екіншісі. Көре аламыз. Я, өте жақсы, дұрыс, дұрыс балалар. Онда түсіну тапсырмасын осымен аяқтайық. Осы джамбордтан шықпаңыздар, қазір сабақ аяғына таман. Тағы да бір тапсырмалар болады. Келесі, менің слайдым ашылып тұр мекен, балалар сіздерге ауысты ма слайдым? Я, көрініп тұр. Слайд. Аха, жақсы. Қолдану тапсырмасы. Бұл жерде мен сіздерге суретке дыбыс қосу қосымшасын құру керек деген тапсырма беріп отырмын. Бұл жерде сіздерге қосымша көмек ретінде қандай компоненттер орналасу керектігін, міне терезесіне компоненті деген жерде, және қалай код жазылатынын сіздерге көрсетіп қойдым. Осыған қарап, сіздер мынандай мысықты сипаған кезде дауысы шығатындай қосымша құруларыңыз керек. Ал іске сәт тездетіп 5 минут берем. Қандай компоненттерді орналастырамыз? Мына жерде көрініп тұр ма сіздерге? Изображение бірінші мысықтың сюреті, звук одан кейін мысықтың мияулаған дыбысы. Дауысын қосуымыз керек. Жақсы, іске сәт 5 минут уақыт сіздерге, немесе одан да аз 3 минут жеткілікті деп ойлаймын. Балалар, сіздер орындағандарыңызды демонстрация ретінде көрсетіп отырсаңыздар да болады жұмыс барысын. Местерге мына жерде рұқсат берейін. Рұқсат беріп қойдым. Қайсыларыңыз көрсеткілеріңіз келеді, жұмыс барыстарыңызды көрсете берсеңіздер болады. Бірақ кезекпен демонстрацияларыңызды ағытуды ұмытпаңыздар. Ал кім көрсетеді? Ақпейіл көрсете ғой. Қандай әріппен жазу керек? Аға, қосымшаның атын. Өте жақсы. Ақпейіл, сіз өзіңіз түсіндіріп отырсаңыз да болады. Так, енді Ақпейіл, сіз жасап аяқтай беріңіз, тағы да демонстрацияңызды ағытып, тағы да балалар көрсетем десе, көрсетулеріңізге болады. Мен көрсетем бола ма? Болады, көрсете ғой. Жарайды, апай, просто... Нәтижесін көрсетесіз ғой, жасай беріңіз. Тағы кім көрсетеді, балалар, уақытымыз. Аха, тез-тез, оңай тапсырмын. Көрсете ғой. Кім мынау қазір? Бізде демонстрацияны кім жіберді? Диана жіберді, иә? Аха. Так.
Ең бірінші бізге керектігі ол изображениені экран алдына қоямыз. Және де звук кнопка, және де звук. Өте жақсы, иә. Бұл жерде біз мына изображение дегенге изображениеға загрузить етеміз. Арнайы мысықтың суреті. Иә. Өте жақсы. Уақытқа да қарап отырайық, уақытқа да уақытымыз. Иә, қара. Мына екеу алдынан қарайсың. Тең, қай жерде? Енді, мына қа біз өзіміздің арнайы звукты қоямыз. Изображение. Иә, изображениеңізді қазір жүктелу керек. Дұрыс сақтай алдыңыз ба изображениеңізді? Соны қарап, соны ескеріңіз, иә, Диана. Дұрыс не? Және блоки деген кіріп. Иә. Алгоритмін құрасыз, иә? Біз кіре ғой, Диана. Изображение арқылы осы аяққа звукты сипалағанда дауыс естілетіндей жасаймыз. Диана, енді осы жобаңызды жалғастыра беріңіз. Нәтижесін қазір қарап көреміз. Енді демонстрацияны тоқтатсаңыз, біздің уақытымыз. Тоқтатасыз ба, Диана? Ары қарай жобаңызды жасай беріңіз. Басталды. Файлыңызды загрузить етсеңіз. Енді балалар, сіздерде енді ол жұмыс жасалып жатыр. Қазір нәтижесін көреміз, иә? Кімде нәтижесі дайын болды? Бір бала ғана көрсетіп өтсе, нәтижесі кімде дайын болды? Ал көрсете ғой. Демонстрацияны тоқтатайын. Бір баланы көріп өтейік. Менің нәтижемде мысық және де оған добавить деген кнопка дайын тұр. Енді блокида біз кнопка 1 провести вниз дегенді қолданамыз, өйткені біз кнопкада сипалағанда оның дыбысы шығу керек. Және де сол жұптан біз проиграть дегенді таңдаймыз. Енді осыны іске қосыңызшы. Іске қосыңыз, мен сіздікін тез тексеріп көрейін. Подключение жасаңыз. Қазір мен қуандықпен бірге қуандықтың қосымшасын тексеріп көрейін. Қазір. Қалғандарыңызда нәтижелеріңізді дайындай беріңіздер. Қалай болып отыр? Қосылдыңыз ба? Балалар, нәтижелеріңіз, мен қазір қуандықтың көрсетейін өзіме. Сіздерді телефондарыңызбен мен нәтижесін көрсетсем болады ма? Болады әрине. Дайындап қойыңыз, қазір қуандықтан кейін сіздікін көреміз. Бірақ жылдам көрсетейік. Қуандықтығы міне уже шықты балалар. Қазір. Қуандық, сіз өзіңіз көрсетесіз ба? Мен телефонымды дәу болып шығып кетті. Тағы да бір рет жүріңіз. Жарайды, қуандық, сіз ретте беріңіз аға, или өзіңіз көрсете бересіз ба? Ретте беріңіз. Менде телефоныма қойып отырмын. Қуандықтығын ағыта тұрайық та, сіздің нәтижеңізді көрейік, иә? Қуандықтығын ағыта тұрайық та. Экран көрініп тұр ғой? Көрініп тұр. Нәтижесін көрсетсеңіз. Мен нәтижесі. Сипағанда дауысы шыға ма екен? Иә. Немесе бір-бірлеріңізге жіберіп көрулеріңізге болады, иә? Жақсы. Енді маған мына жерден дауысы естірін келемей тұр. Жарайды. Балалар, осы мен енді ары қарай аяқтайсыздар. Нәтижелерін тағы да көреміз. Мен сіздерге жұмыс дәптерлерін жүктеп қойған. Соған белгілеп, маған платонысқа жіберіп отырасыздар. Бұны да ары қарай тексеремін. Келесі, сіздерде талдау тапсырмасы. Талдау тапсырмасын бұл жерде ешқандай қосымша жасамайсыздар. Осы қосымша құру барысын талдап айтып берулеріңіз керек. Қалай жүзеге асады? Осы жайында ойларыңызды қоссаңыздар. Так, кім айтады?
Кім айтады? Үндемей отырған балалар, бағанадан бері үндемей отырған балалар. Айтамыз. Айтамыз. Так. Біз ең біріншіден әзірлеуде мид апын программа әзірлеймін. Ал программа әзірлеген программаны QR. Бірінші бұлтты мид апын дәтірға кіреміз. Аха, айгерім. Ары қарай. Бірінші жобалап аласыз, иә? Одан кейін бұлтты ортада, ап инвентор ортасында жасайсыздар. Иә, яғни Windows-қа кіреміз, сол оған тағы да кім айтады? Қосымша айгерімге көмектесем дегендер бар ма? Біз ап инвентор. Осы мид ап инвентор. Android-қа кіргіземіз. Және де оны ап инвенторда Google-да или өз қосымшасында бағдарлама қоямыз, және де сол бағдарламаны тексеру ортасында ол Android или iOS устройстволарында тексереміз. Оның дұрыс шыққан или бұрыс шыққан тексереміз. Қуандықтың дауысы естіліп тұр ма сіздерге? Бізде қазір қуандық түсіндіріп айтып жатыр. Жоқ. Иә, естіліп тұр. Ақырын естіліп тұр. Ақырын. Өте жақсы. Енді біз келесі тапсырмамызға көшейік. Жақсы, оған тағы да қосатындарыңыз бар ма, балалар? Яғни, дұрыс айтасыздар, жобалайсыздар бірінші, иә, өздеріңіз қандай жоба жасау керек екенін әзірлейсіздер. Одан кейін App Inventor ортасында әзірлейді қосымшаны, компоненттерін бәрін қойып, қандай міне жаңағы қуандық айтып кеткендей, қандай операциялық жүйелер қамтылу керек, иә, және оны орнату мен тестілеу жұмысы мына смартфондарыңызда жүзеге асады екен. Дұрыс, енді келесі тапсырманы көшейік, жинақтау тапсырмасы. Бұл жерде сіздер, балалар, дизайнер мен блог режимдерін қолданып, музыкалық аспаптар мобильді қосымшасын құруларыңыз керек. Енді бұл жерде мысықты жасаған сияқты жасайсыздар. Мен сіздерге ешқандай кодты, ешқандай алгоритмді көрсеткен жоқпын. Соған қарай отырып, өздеріңіз қосымша құруларыңыз керек. Енді уақыттың тығыздығына байланысты музыкалық аспапты қалауларыңыз мен таңдауларыңызға болады. Үлгергенше жасап көрсете беріңіздер. Ал іске сәт. Бұған да бір 5 минут уақыт. 3 минут уақыт берсек те жеткілікті шығар, иә? Өйткені алдында сіздер тестін жасадыңыздар ғой. 3 минут берейік. Так. Кім айтады? Қандай компоненттерді орналастырамыз? Изображение және звук. Кнопка. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Ал онда тура бағанағыдай жасаймыз. Тура бағанағыдай. Бірақта суретке домбыра қойып, дұрыс айтасыз. Музыкалық аспаптарды қойып, дыбысын қоямыз. Балалар тағы бұл жерде не жаса кетуге болады? Мысалы, суретті сипағанда дауыс шығуы мүмкін, суретті басқан кезде дауыс шығуы мүмкін, екі рет басқанда. Өз алгоритмін қарап көрсеңіздер, түрлі әдіс тәсілдер бар, иә, соған байланысты жасауларыңызға болады. Кәнеки, кірісейік. Мен демонстрацияны ағытайын, демонстрацияны көрсетем десеңіздер, көрсете беруіңізге болады. Мен көрсетем болам, апай. Көрсете ғой. Мен ең алдымен. Демонстрацияңыз қосу. Қосу. Ең бірінші мен осыны жасау үшін негізін ашты. Гитара деген сөз тұр. Гитарадан кейін домбыра, домбырадан кейін выход деген сөз тұр. Оларға үшеуіне үш түрлі кнопка қойылды. Үшеуіне үш түрлі кнопка қойылды. Жақсы сіздің. Каждый кнопканың өзінің қызметтері бар. Мысалы, гитара кнопкасын басатындай болса, ол мені келесі неге өткізеді. Ол үшін мен код жазған. Не когда щелчок делать, открыть другой экран. Сіз ана блокты көрсетіп қойыңызшы. Вот. Яғни бірінші кнопканыңыз ба? Ал егер кнопка екіні басатындай болса, ол скрин үшке өткізеді, ол домбыраның несі. Ал щелчок 3, ол программаны жабады. Ал енді скрин екіге өтетін болсақ, скрин екіде менде звук және остановить звук один звук деп тұр. Ол бірінші звукты тоқтату үшін арналған, ал звук екіні тоқтату үшін остановить звук деп тұр. Яғни сіз ойнаттың және еще тоқтату командасын жасадыңыз, иә? Иә. Өте жақсы. Және де назад кнопкасы ол бізге алдыңғы главный экранға өткізеді. Ал домбыраға деген ол келесі домбыраның компонентін ашады. Егер нететінде болсаңыздар, назад кнопкасын басып және домбыраны қайтадан өткізуге болады. Бұда бізде блоки, да? Шоу-чок. Вызов проиграть, және де келесіде оны тоқтату үшін вызов остановить деген болады.
біздер скрин бірге өткізіп, бағанығы ең бірінші көрсеткенде. Ал скрин үште, дәл солай, только зуып дамбыры, главный экран. Жақсы, жақсы құмандап. Енді кім осы программаның нәтижесін шығарды? Балалар, солар демонстрациясы нәтижесін көрсетіңіздер. Қуандықтың нәтижесін. Нәтижеңізді көрсетіңдеріңіз ба, қуандық? Домбыраңызды ғана көрсетсеңіз болады, уақытыңыз. Басқаларыңыз, сіз нәтижесін дайындай беріңіз, қуандық. Кім осы программаның нәтижесін дайындады? Қосыңыздар, демонстрацияны айтып тұрсады. Балалар, қайсыларымыз осы программаға нәтижесін көрсетеміз? Өзіміз кім көрсетсек болады? Иә, болады, болады. Қайсыларыңыз нәтижелеріңіз? Қалдырамын. Демонстрацияны рұқсат беріп қойдым. Болады әрине, Нұрсұлтан. Көрсете ғой. Демонстрацияңыз қосылса қосыңыздар. Балалар, демонстрацияларыңыз қосылмаса, телефондарыңызға нәтижесін бітіп экрандарыңызға көрсетсеңіздер болады. Видеоларыңызға қосып. Жақсы. Қуандық, сіздің нәтижеңіз. Нұрсұлтан, демонстрацияңыз қосылмады. Демонстрацияңыз қосылмады. Өте жақсы, өте жақсы. Мен демонстрация. Пианино деп тұрсам, пианиноға кіреміз. Нашмейдина пианино деп тұрсам, бастап. Пианиноның дауысы шығу керек, е? Сізде шығып тұр ма бізге енді? Иә, шығып тұрмын. Онда, иә, жақсы. Қуандық көрсет. Тағы көрсетем дегендер бар ма нәтижесін? Қуандық пианино. Мен көрсетемін. Көрсете ғой. Сіз гитараны алған екесіз. Так, дауысы шығып жатыр ма, балалар? Бір-бірлеріңіздің жасаған қосымшаларыңызды, QR-кодтарыңызды бір-бірлеріңіз экранда өстіп көрсетіп отырғанда сканер жасап тексерулеріңізге болады, е? Жақсы. Енді келесі тапсырмаға көшейік. Келесі тапсырмаға көшейік. Біздің тапсырмамыз. Енді балалар міне соңғы тапсырма, бұл жобалау тапсырмасы, сіздерде бағалау тапсырмасы, жоба құрасыздар, е? Жобаны қалай алдық? Кез келген үш адамның, е, группаласыңыз болсын, туысыңыз болсын, кез келген үш адамға қоңырау шалу, мобильдік қосымшасын құруларыңыз керек. Және оны өз қалауларыңыз бойынша жасауларыңызға болады. Мүмкін ол адам жайында ақпарат жазасыздар ма? Тағы не қосуға болады, айтыңыздаршы, осы жобаны құру барысында. Балалар, тез-тез айтыңызшы. Тағы не қосуға болады? Суретін қоюға болады. Суретін қоюға болады. Қоңыраудың дыбысын өзгертуге бола ма? Болады. Жақсы. Да, болады. Осындай жобаны өз қалауларыңыз бойынша, өздеріңіз қалаған компоненттерді қойып, қандай компонент, камера қосасыздар ма, өздеріңіз қосып, жоба құрастыруларыңыз керек. Сіздерге 3 минут уақыт. Кірісейік, балалар, кірісейік, 3 минут уақыт. Қайсыларыңыз құралып жатыр сіздер? Кім демонстрация болса да? Диана? Диана? Менде жаңағы бірінші... Аға, қазапай. Құманымызды дайын болды. Екінші, нәтижесі дайын болды ма, қуандық? Ал, үшінші сөші. Meet up inventor games. Жақсы, көрсете ғой. Гитараны сонымен басам көз. Так, маған экраны шығып айтыр. Гитара. Гитараңыз басылып тұр. Қалғандарыңыз жобаны жасай беріңіздер. Жоба нәтижесі дайын десеңіздер, сіздерде айта берсеңіздер болады, көрсете берсеңіздер болады. Қоңырау шалуын жобасы. Қуандық, сіз маған жәнегі скрин несін жіберіңіз мен. Телефонмен көрсетсеңіз, шайтпесе камераңызға нәтижесін. Мхм.
мне меня ап инвентор бағдарламасы да звук один звук даусын қосып көріңізші не остановить звук звук тоқтатын не звук екі остановить не сектор назад кнопкасы аха бірінші неге қайтарды домбыра жақсы қуандық уақытымыз бітіп бара жатыр өте жақсы қазір тағы да көреміз е тағы да соңғы жобаны жасағандарыңыз бар ма соңғы жобаны қосымшаның соңғы жобаны кім жасады қандай компоненттерді қолданушы едік звонить изображение дұрыс дұрыс иә қуандық сіз жасай алдыңыз ба үлгердіңіз ба кім үлгерді жақсы не менде нашей өз бауырымның фотосын добавить етіп қойдым өйткені мен көп жағдайда бауырымыз ұнаймын да міне кнопка один и потом мен нашей бауырымның номерін жазып қойдым қуандық бірден нәтижесін көрсетейік бірден нәтижесін көрсетейік өйткені уақыт шектеліп бара жатыр нәтижесі дұрыс айтасыздар екі компонент орналастырдық иә звонок және кнопкалар иә қуандық нәтижесін көрсете беріңіз экранға көрсете салыңызшы нәтижесін Нет, это инвентор агент. Так. Нет. Мен бауырымның фотосын басқан жағдайда мені келесі неге өткізеді? Міне, телефон номер шықты, иә? Өте жақсы. Дұрыс. Өте жақсы. Балалар, сіздерде де осылай шығу керек. Енді Я осылай шықты. Шықты ма сіздерде? Осылай шығу керек. Енді балалар шықса қазір сабақтан кейін де жіберіп көрсете берсеңіздер де болады. Кері байланысқа келейік. Сіздерменен бұл интервью әдісі тез-тез бір ауыз сөзбен өз ойларыңызды айтып шықсаңыздар. Мобильді қосымшалардың пайдасы бар ма екен? Қалай ойлайсыздар? Иә, өйткені жағдайда программаларды және өзіміздің кішкентай бауырларымызды жеңіл болатындай жасауға болады. Ол жақсы. Тағы да қандай жерде пайдасы тиіп жатады балалар? Қалай ойлайсыздар? Адам өзінің мобильді қосымшасын құрып өзі таңдау бойынша жасауға болады. Иә, дұрыс айтасыз, иә. Ол денсаулыққа байланысты мобильді қосымша құруларыңызға болады. Тағысын тағы, иә, әртүрлі салада мобильді қосымшалар құруға болады. Иә, әртүрлі салада құруға болады. Өте жақсы. Қандай бағыттағы әзірленген мобильді қосымшаларды адамның рухани дамуына зор ықпалын тигізеді деп ойлайсыздар? Жаңаған айтып кетті, иә? Қалай ойлайсыздар өздеріңіз? Өз ойларыңызды айта берсеңіздер болады. Еркін. Мәселен, кішкентай бала телефон ұстап отырса, оған Meetup Inventor қосымшасы көмекке келеді. Мысалы, мамасына звондап келген бала сол суретті басады да, и сол мамасының номері шығады. И ол бала сол анасына звондай алады. Иә, жақсы. Өте жақсы. Бағанағы жобаны айтып отырсыз ғой, иә? Жобаның тиімді жақтарын айтып отырсыз. Иә, бағанағы жобаны айтып отырсыз. Өте жақсы, өте жақсы. Енді болашақта өз мобильді қосымшаларыңызды қандай бағытта әзірлер едіңіздер? Болашақта өздеріңіз қандай қосымша құра алар едіңіздер? Немесе қандай бағытқа бағыттар едіңіздер? Мен болашақ қосымша құратын болсақ, мен сабақ барысы, яғни әр пәнде жақсы. Мен болашақта өзім несін гейминг жағын дамытушы едім. Ойынға бағыттар едіңіз, иә? Өте жақсы. Енді балалар, сіздерменен үй тапсырмасы, мен айта кетейін, өз мамандығыңыз бойынша терминологиялық сөзді құруға арналған мобильдік қосымшалар құрыңыздар. Ол сол мамандықтарыңызға байланысты сөздікті ағылшынға, қазақшаға аудара алатындай қосымша болу керек. Оған қосымша ақпаратты мына оқулықтан аласыздар, көрсетіп қойдым. Балалар, енді біраз ғана 5 минут уақытымыз қалды, сіздерменен рефлексия жүргізіп өтейік. Ол үшін мен сіздерге бағана Jamboard-тан шықпаңыздар деген болатынмын. Қайтадан сол Jamboard-қа қосылсақ. Так, мен Zoom-ның ссылкасын. Апай чатқа тағы да бір рет беремін. Иә, жібере салам. Жіберіп қойдым балалар. Бірден кірейік. Иә, жетістік баспалдағы деп аталады. Біздің бүгінгі сабақ өткенімізде не білгім келді, әлі де қандай сұрақтарыңыз бар,
бүгінгі сабақта неден қиналдым, тапсырма орындау барысында болсын кез келген этаптарда, я, и нені білдіңіздер. Осы жайында өз ойларыңызды стикерге жазсаңыздар болады, немесе ауызша айтып өтсеңіздер де болады. Қай жерлері сіздерге қиын болды, қай жерлерін үйрендіңіздер, ненде әлі білгілеріңіз келеді, осы жайында айтып өтсеңіздер. Мен осы программа арқылы. Апай, мен ауызша айтсам бола ма? Болады әрине, қазір. Болашақ. Қуандықты естіп алайық. Мен осы программа арқылы кішкене болсын программа құруды үйрендім. Қандай жер қиын болды сізге? Бұда маған көбінесе несін қоюды, нәтижелерін қоюды қиын болды. Және де менің білгім келетіні, одан да басқа қандай бағдарламалар жасауға болатынын білгім келеді. Өте жақсы. Тағы да кім өз ойын білдіреді? Балалар және айтып жатты. Менің білгім келетіні, болашақта тағы да сондай программаларды көмегімен жасаса болады деген. Бүгінгі сабақтан неден қиналдым? Техникалық тұрғыдан қиналдым. Менің білгенім сол Meetup Inventor қосымшасы арқылы кейбір адамдарға звондай алатынын және де қосымша дауысын шығаруға болатынын білдім. Өте жақсы. Тағы да қосам дегендер, балалар, тағы да ойларын. Не білгім келеді, осы мобильдік қосымшаның тағы да осы қырларын білгім келеді. Сабақта, бүгінгі сабақта неден қиналдым, сол менде де техникалық ақаулықтар болып қалды. Не білдім, мобильдік қосымшаларда әртүрлі қолдана алуға болады, мысалы, денсаулыққа байланысты, мысалы, қоңырау шалуға, әртүрлі сөйлеуден. Жақсы, өте жақсы, балалар. Енді не білгілерім келеді, бұдан ары білгіміз келеді деп айтып жатырсыздар. Оның бәрін әлі де алдыда сабақтар болады. Сол кезде қандай циклдарды қолданып, бұдан да күрделі қосымшаларды қалай жасау керектігін үйренеміз. Сіздер бүгін сонымен қарапайым және де суретке дауыс енгізу, сурет енгізу қосымшаларын үйрендіңіздер. Біздің уақытымызда аяқталып қалды, балалар. Осымен біздің сабағымыз аяқталды.